Түркістан облысында Қазақстан-Қытай магистральды газ құбырының бойында ауқымды оқу-жаттығу шарасы өтті. Оған Қазақ газ ұлттық компаниясының еншілес ұйымдарының қызметкерлері қатысты. Шұғыл әрекет ету тобы газ құбырының екі тұсынан шыққан ақауды дер кезінде анықтап қалпына келтірген. Стратегиялық маңызды нысан қызметкерлері осылайша өз шеберліктерін шыңдады. Магистральды газ құбыры бойында ақау анықталысымен арнай жасақ жедел іске кірісті. Шұғыл топ апаттың ауқымын анықтап, оны оқшаулау үшін заманауи техникаларды пайдаланды. Құрылғылар тосын жағдайды бірден бақылауға алып, құтқарушылардың қызметін тиімді үйлестіруіне мүмкіндік берді. Сегодняшние работы аварийные достаточно сложные. Апатты жою шарасы қашанда өте күрделі, қауіп өте жоғары. Бұған көптеген техника мен адам күші жұмылдырылды. Қызыл жалында ауыздықтау шаралары далада ашық аспан астында өтті. Қажетті дәнекерлеу жұмысы да жүргізілді. Подъемные механизмы есть, экскаваторная техника, спецтехника, сварочные работы будут. Ауқымды оқу-жаттығу барысында Қазақ газ компаниясының еншілес ұйымдарының бірлесіп әрекет ету жолдары пысықталды. Бастысы қызметкерлердің қауіпсіздігіне ерекше мән берілді. Сарапшылар мұндай жаттығулар құтқарушылардың кәсіби деңгейін көтерудің негізгі факторы дейді. Мұнда қажетті жабдықтардың барлық түрі бар. Олар тәулік бойы кез келген жағдайда сақадай сай тұрады. Соның көмегімен магистрал бойындағы апатты жоюға дайынбыз. Сол себепті де күн сайын жұмыс орындарында жаттығулар өткіземіз. Күн сайын миллиард текше метр газ айдалатын магистралды құбыр елдің энергетикалық секторының сенімді элементі болып қала бермек. Сондықтан компания басшылығы мұндай оқу-жаттығулар қызметкерлердің кәсібилігін арттырып қана қоймай, газ құбырларын қауіпсіз, тұрақты әрі сенімді пайдалануға мүмкіндік беретінін атап өтті. Қанат Жүнісбек, Жібек жолы, Шымкенттен.